Албания елінің Тирана қаласында еркін күрестен 23 жасқа дейінгі ересектер арасында өткен әлем чемпионат аяқталды. Тартыстысында 61 келі салмақта Қазақстан ұлттық құрамының талантты балуаны Түркістан облысының спортшысы Асылжан Есенгелді күміш жүлдегер атанды. Балуанды Түркістан халықаралық әуежайынан спорт жанашырлары мен туған туыстары, жаттықтырушылары құшақ жая қарсы алды. Түркістандық балуан алғашқы белдесуінде жапониялық Каита Маританы тізе бүктірсе, ширек финалда үндістандық балуан Акаш Дахияны сенімді женген болатын. Ал жартылай финалда қырғыздың боз кілем шебері Тайырбек Жумашбекулудан басым түсіп, ақтық сынға шықты. Финалдық бәсекеде ресейлік балуан Башир Магометовтен есе жіберіп, күміш жүлдені еншіледі. Бұл ең бастамасы, бұл бір сатылардың бірі деп білем, өйткені алда бізде 2000 келесі жылы олимпиада келе жатыр. Солардың алдындағы бір сынақ деп білем бұл жарыстарды. Өте қуаныштымын, осындай дәрежеге жеткеніме, осындай орын алғаныма елімнің абыройын ақсартқаныма үлкен алғысым шексіз. Және де бұмен тоқтап қалмаймыз, алла бұйыртса, келесі жылы олимпиада жылында ел қоржынынан иншалла жүлде саламын деген үміттемін, алла бұйыртса. Түркістан облысы әкімі аппаратының басшысы Еркеғали Әлімқұлов жүлдегер спортшымен кездесіп, құрмет көрсетті. Басқосуда аппарат басшысы чемпионды жүлдесімен құттықтап, алдағы Париж олимпиадасының жолдамасы үшін өтетін байрақты додада сәттілік тіледі. Спорт деген ең бір мемлекетіміздің деңгейін көтеретін, халықаралық деңгейде көк туымызды көтеретін ең бір жаңағы не ғой? Себеп сондықтан осы барлық ұжымның атынан, біздің облыс әкімінің атынан өзіңізге алғысымызды айтамыз. Алда келе жатқан олимпиадада біздің көк туымызды көтере беріңіз. Айта кетейік, дарынды балуан Асылжан Есенгелді Келес ауданында туып өскен. Ол Түркістан облысының Шынболат Райханов басқаратын жоғары спорт шеберлігі мектебінің шәкірті. Спортшыны әлемдік додаға жан-жақты дайындауда еркін күрестен облыстың аға бапкері Ерлан Сатымбеков пен жаттықтырушылары Бекбаев Мақсат пен Ролан Кешубаевтың да еңбектері зор. Гүлсара Тұрарбек, Талғат Елубеков, Нұржан Ақжолов, жаңалықтар.